сәлем. Бүгін біздерде көре-алу кейін үйренудің екінші сабағы. Мен сіздерге қазір өткендегі бірінші сабақты ойнап беремін, сосын жаңа сабақты бастаймыз. Енді ары қарай жалғастырайық. Біз мына жерден аяқтадық. Ары қарай былай болады. Ең бірінші былай істейміз. Ашықтау ойнаймыз төмен. То есть аяқтадық біздер. Деп аяқтағаннан кейін барып ашық струналарды төменге бір ойнаймыз. Одан кейін бірінші пернені басамыз, төмен ойнаймыз. Одан кейін 3-пен 3 тырнақ 2 саусақпен басамыз, бірге ойнаймыз. Біз қайтадан бірді басамыз. Сонда бірінші пернелер, үшінші пернелер, и қайтадан бірінші пернелер. Барлығы төменге болады, қағыстың барлығы. Төмен. Содан кейін 2 саусақпен біз үшінші пернеге түсіп кетеміз де та-та-та-та-та деп ойлаймыз. Сонда одан кейін 2 саусақпен 5-ші пернеге жылжып кетеміз да 5-3 деп ойнаймыз. Бас бармақ 5-те қалып қоятын. 5-3 төмен, жоғары төмен. Тағы да мынаны бастайық. Одан кейін қайтадан 3-ке барамыз да қайталаймыз. Қайтадан түсеміз да қайталаймыз. Біз қайтадан қайталаймыз. Сонда қайтадан. Бірінші былай. Сосын мынау. И қайтадан мынау. Қайтадан мынау. Содан кейін 5-пен 7-ге барамыз. 3 рет ойнаймыз, төмен, жоғары, төмен. Сосын бұлай шығып кетеміз. Екіндегі деймін, 3 ұстап боламыз да. Потом 1-мен 1 ұстаймыз, жоғары, и ашамыз, төмен, жоғары. Барлығын қосайғанда. Сосын сосын мұнда барамыз. Сосын қайтадан. 5-пен 7. Сосын бұлай шығып. Одан кейін бұлай істейміз. Бұл жерде міне бірінші ашық ойнаймыз төменге, сосын барып төмен ойнаймыз, 1-мен 1-де, одан кейін 3-пен 3-те төмен ойнаймыз да, 2-мен бас бармақпен 5-ке көтереміз. Төмен ойнаймыз. Төмен. 0, бірінші пернелер, үшінші пернелер, 5-ші пернелер. Барлық қағыстың бәрі төменге. Одан кейін 7, 3, 5, 5, 1-мен 1-де ойнаймыз. Тағы да 7, 3, 5, 1-мен 1. Төмен барлығы. Төмен. Содан кейін мынандай істейміз. Бұл жерде 3-пен 3-те басамыз да, 5 қағыс ойнаймыз, бірге ойнаймыз. Қайта 3-ке ойнаймыз, бірге ойнаймыз. Ашамыз. Ашқан кезде біз бұлай жылжып, төменге қарай жылжып кетуіміз керек. То есть 12-ші пернеге дейін келеміз. Тағы да басынан бастап бәрін қосайғанда. Демізде келесі бөлігін бастаймыз. Келесі бөлігін біз былай ойнаймыз. Бұл жерде бірінші ашық ойнаймыз төменге. Мына келдік қой былай. 12-ші пернеге келгеннен кейін мына жақта төменге ойнаймыз. Сосын барып мына жақтан басып қаламыз 12-мен 12-ні. Төмен жоғары ойнаймыз да астындағыны оңға ауыстырамыз. Төмен ойнаймыз. Сосын
сосын қайтадан 12-ге келеміз де та береміз. Тағы көрсем и мында 12-ге осыны 2 рет қайталаймыз. Екінші рет қайтадан мынадан бастайық. Төменге түсіп бара жатқан жерден и сосын екінші рет одан кейін мынандай нәрсе ойнаймыз. Бұл жерде 12-ні төмен ұрамыз. 12 мен 12-ні. Одан кейін 14 пен 14-ті осылай ұстаймыз міне. То есть 12, сосын 14 пен 4, 14, сосын 12 қайтадан. Одан кейін бұлай 2 мен шығып 10-ға басамыз. Сосын 8-ді басамыз, 8 мен 8 төмен. Одан кейін 7 мен 7-ні басамыз төмен. 5 мен 5-ді басамыз төмен, сосын қайтадан 7-ге келеміз. 12, 14, 12, 13 перне. Сосын 8, 7, 5, 7. 12, 14, 12, 10, 8-ші, 7-ші пернелер, 5-ші перне, 7-ші перне. Барлығы төменге болады қағыстарымыз. Сосын төменге ұрғанда кішкене ұрыңыздар. Төмен емес. Төмен. Демізде бағанағыны үйренгенді қайталаймыз. Осыны қайталаймыз. Демізде біз бағанағында біз төменге түсіп кеттік қой. Мына жерінде біздер біріншісін қайталаймыз. Бұл жерде бір рет қана ойнаймыз біз. Ең басында 2 рет ойнасақ қайталап, бұл жерде 1 рет ойнаймыз. Енді мынадан бастап қайталайық. Төменге түстік қой міне. И арқай. Екінші рет. Сосын бар. И ар жақ қайталап. Мінекей бүгінгі біздің сабағымыз осындай. Егер де сіздер көроғлы күй үйреніп бастасаңыздар, өткенде бірінші сабақты көріп, соны нақты жақсылап шығарып алдыңыздар. Оны дұрыс шығармай жатып, мына сабақты көрмеңіздер. Бірінші соны нақтылап жақсы етіп, бір орта жылдамдықта былай ойнасаңыздар. Осылай ойнасаңыздар, хотя бы онда екінші сабақты бастай берсеңіздер болады. Егер де қолыңыз қатып қалып, бір жерінде дұрыс ойнай алмай шықпай жатса, онда керек емес екінші сабақты бастап, одан да бірінші сабақта шығарып алыңдар, сосын барып екінші сабақта жаймен кішкенеден үйреніңдер. Ендеше барлықтарына сәттілік тілеймін, және де келесі сабақта көріскенше.